Павлодарлық дәрігерлер хирургиялық көмектің жаңа тәсілдерін меңгере бастады. Астанадан арнайы келген дәрігерлер облыс орталығындағы мамандандырылған шеберлік сабақтарын өткізді. Қалалық нөмірі 3-ші ауруханада бір күнде бірнеше операция жасалды. Хирургия саласындағы жаңа қадамдар жайында өңірдегі тілшіміз Қарлығаш Қасиетова баяндайды. Асия Дәулетшина 3 жыл бойы өңі шарықшағынан зардап шегіп келеді. Соңғы жарты жылда аурудан жанын қойырға жер таппапты. Бастапқыда операцияны Астанада жасау жоспарланған болатын. Сәті түсіп, эндохирургтар Павлодарға өздері келді. По сравнению с тем, что было. Түнмен күн сияқты бұл шеберлік сабақтың арқасы, өте ризамын. Астаналық профессор Орал Оспанов өз тәжірибесімен бөлісуде. Оның басшылығымен елімізде асқазанмен өңішке жасалатын күрделі операциялардың жоғары технологиялары енгізілуде. Атақты хирург аймақтарға барып, шеберлік сабақтарын өткізіп жүр. Бұл дегеніңіз технологияны бір қолдан бір қолға өткізу. Мұндай операция түрлерін көптеген хирургтар жасай бастады. Ең бастысы, бекер келген жоқпыз. Жұмысымыздың нәтижесі бар. Павлодардың хирургтары бірнеше операцияны сәтті аяқтады. Ең бастысы олар өңіштің қатерлі ісігін хирургиялық жолмен емдеудің жаңа тәсілін үйренді. Қауіпті дерт тұрғындар арасында жиі кездеседі. Шеберлік сабақтың арқасында сондай-ақ артық салмақтан арылтудың жаңа тәсілдері де көрсетілді. Павлодардан мұндай операция алғаш рет жасалып отыр. Мен емдеудің осы түрін меңгеріп, келешекте Павлодар өңірінде өзіміз-ақ жасаймыз деп ойлаймын. Сандық мәліметтерге жүгінсек, қазақстандықтардың 30% артық салмақтан зардап шегеді. Мұндай сырқаттарға үйреншікті емдеу тәсілдерінің көмегі жеткіліксіз. Хирургтар міндетті түрде операция керек дегенді алға тартады. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Алексей Милицкий, Павлодар облысы.